Қазақстан мен Ресей арасындағы қарым-қатынас посткеңестік елдер үлгі. Ресми Астана мен Мәскеу сенімді серіктес. Ресейге жұмыс сапармен барған мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев осы елдің президенті Владимир Путинмен кездесуінде осылай деп мәлімдеді. Тараптар өзара әңгіме барысында екі ел байланыстарының даму деңгейін жоғары бағалады. 25 мамырда Қазақстан мен Ресей арасындағы достық, әріптестік және өзара көмек жөніндегі негізгі келісімге 20 жыл толатынын еске алған Нұрсұлтан Назарбаев қазіргі интеграциялық үрдістерді ескере отырып, құжатты қайтадан жаңғырту керек деді. Владимир Путин де өз сөзінде екіжақты әріптестіктің алдағы уақытта да белсенді түрде дамитынына сенім білдірді. Кездесу соңында мемлекет басшысы қызметіне жаңадан кіріскен әріптесіне табыс тілеп, Қазақстанға сапарлап келуге шақырды. Қазақстан мен Ресейдің қарым-қатынасының нәтижелері жетерлік. Қазір кедендік одақ бірыңғай экономикалық кеңістік жұмыс істеп тұр. Ресей біздің ірі сауда әріптесіміз. Екіжақты сауда айналымымыз 25 миллиард долларға жетті. Аймақтық әріптестік бойынша алдағы 42 айында Павлодарда кездесу жоспарланып отыр. Себебі екіжақты сауданың 70% көршілес жатқан облыстардың үлесінде. Шын мәнінде кедендік одақ, Еуразиялық экономикалық одақ идеясының авторлығы сізге тиесілі. Осыдан бірнеше жыл бұрын Қазақстанның және басқа да елдердің премьер-министрлерімен Мәскеуде кездескеніміз жақсы есінде. Сол кезде Қазақ үкіметінің басшысы кедендік одақ құрудың қажеттілігі жайлы сіздің ұстанымыңызды жеткізген. Біз сол кезде интеграциялық процестердің дәл осы бағытын таңдағанбыз. Мен осы идеялардың барлығының нақты іске асқанына қуаныштымын. Енді әріптестікті одан әрі дамытуға жақсы негіз бар.